Сол ұрпақ білімді болса, сауатты болса, саналы болса, біз халық ретінде сонда ғана ел дәрежесінде терезе теңестіре аламыз дегендей. Қазақстанда бірінші орында қазақ тұру керек. Сол жылы бәрінің басында қазақ тұру керек. Қазақ! Ал енді бауырларым, Ахмет Байтұрсын ағамыз бізге былай деген: қазағым, елім, қайқайып белің сынуға тұр таянып. Талауда малың, қамауда жаның, аш көзіңді оянып. Азат болдық дейм. Қазақстан Республикасы президентінің мәртебелі міндеттерін адал орындауға салтанатты түрде ант етемін.